дәл қазір ортал коммуникациялар қызметінде шымкент қаласының әкімінің қатысуымен баспасөз маслихаты басталды тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз көп рахмет құрметті әріптестер қайырлы күн орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан өңір басшыларының қатысуымен өтетін баспасөз маслихаттар тізбегін ары қарай жалғастырамыз бүгін біздің ақпараттық алаңыда қонақта республикалық маңызы бар қалалардың бірі шымкент қаласының әкімі айтинов мұрат дүйсенбекұлы қонақта мұрат дүйсенбекұлы қош келдіңіз сөз кезегі өзіңізде мархабат құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қадірменді телекөрермендер алдымен өздеріңізді өткен журналистер күнімен шын жүректен құттықтаймын жақсы жаңалықтың жарысы болып жаңа қазақстанның қалыптасуына қызмет ете беруіңізге тілектеспіз өздеріңізге белгілі екі апта бұрын шымкент қаласына республикалық мәртебе алғанына төрт жыл толды қаламыздың екінші тынысы ашылып қала тұрғындарының келешекке деген сенім арта түсті бұл сөзімді мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың ұсынысымен конституцияға енген ең, өзгерістер референдумда қала тұрғындарының 72 екі пайыздан астамы қатысып растап отыр шымкент қаласы соңғы төрт жылда жаңа серпін алды шымкенттіктердің үшін бұл өте маңызды сондықтан қысқаша тоқталып кетуге рұқсат етіңіздер төрт жыл ішінде өнеркәсіп өнім көлемі 60 пайызға немесе 492 миллиард теңгеден жеті миллиард теңгеге ұлғайды бір жарым триллион теңгеден астам инвестиция тартылды республикада шымкент қаласы өсім динамикасы бойынша 2021 жылдан бастап алғаш қорында биыл қалаға жарты триллионнан астам инвестиция тарту жоспарланып отыр 2,6 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салынды соның ішінде бір жылдың ішінде бір миллионнан тұрғын үй берілді шағын және орта кәсіпкерлік субъектілернің саны 30 пайызға немесе 58 сегіз мыңнан жетпіс мың бүтін үш мыңға дейін өсті олар шығарған өнім көлемі алғаш рет 1 триллион теңгеден асты қаламыздың бюджеті төрт есеге өсті немесе 146 миллиард теңгеден 573 миллиард теңгеге дейін артты 673 жүз жетпіс үш шақырым жол жөнделді бұл алдыңғы сегіз жылмен бірдей сонымен бірге инженерлік инфрақұрылымға көп көңіл бөлінді бозар қосалқы станциясымен агресс іске қосылып электр қуаты мен табиғи газ тапшылығы шешілді олардың қуаттылығы алдағы 5-6 жыл жетеді қала тұрғындарының ауыз сумен қамту 93 98 98 пайызға электрмен қамту 91 пайыздан 97 пайызға тұрғындарды да табиғи газбен 92 пайыздан жеткізу 93 ға өсті келер 2023 жылы ауыз сумен қамту 25 жылы электр қуатымен және табиғи газбен қамту жүз пайыз шешіледі құрметті журналистер бұл соңғы төрт жылдағы жеткен негізгі көрсеткіштер ендігі жерде үстіміздегі жылдағы жұмысқа тоқталар болсам ковидтен кейін кезең қала экономикасына оң әсер етіп жатыр экономикалық көрсеткіштер жай ғана цифрлы болып қалмас үшін әрбір өсім қалықтың өмір сапасына тікелей әсер етуі мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша үкметпен бектілген қалықтың табысын арттырудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы іске асырылып жатыр биыл 24 мұнға мыңға жуық мұғалімнің еңбекақысы ақсы 25 пайызға 17 мұнға мыңға жуық азаматтың қызметшінің жалақысы 20 пайызға денсаулық сақтау және спорт салаларында еңбекақы 25 пайызға өсті жалпы шымкент қаласында ағымдағы жылдың бірінші тоқсанында орташа жалақы жиырма пайызға өсіп екі жүз он жеті теңгеді құрады халықтың табысын арттыру үшін өндіріс орындарын көптеп ашу қажет бұл бағытта биыл 16 инвестициялық жобаны іске қосу жоспарланған инвестиция көлемі елу екі бүтін оннан миллиард теңгені құрап мың мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылады бүгінгі таңда жоспарланған бес кәсіпорын іске қосылды олардың ішінде орталық азияда теңдесі жоқ казалпақ ә, алюминий банкіларының өндірісі жобасын атап өткім келеді жобаның құны жиырма бүтін оннан миллиард теңгені құрап онда 145 қырық бес жұмыс орны ашылады жобалық қуаттылығы жылына бес миллион дана алюминий банкілерін шығарады өндірілген өнім елге келген импорттың алпыс пайызын алмастырады жоспарланған жобалардың ішінде қала экономикасына маңызды жобалардың бірі ретінде стандарт стиль кзет ә, заводы, бұл түсті металл концентраторын алу заводы, мыс қорғасын цинк алтын жобасын атап өтсем болады аталған жобаның құны сегіз жарым миллиард теңге жоба аясында екі елу жаңа жұмыс орны ашуға қауқарлы бұл жоба қала үшін өте маңызды себебі бұрынғы қорғазын зауыты аумағындағы қорғазын қалдықтары тазартылып қаланың экологиясына оң әсер ететін болады жалпы қаладағы төрт индустрилік аймақта 18513 миллиард теңгеге 130 жобасы асырлып 8300 астам жаңа жұмысы орны құрлады осы орайда мемлекет басшысы екі жылға қарай өңдеу өнеркәсібінің экспортын бір жарым есеге көбейтуді тапсырды бұл межеге жету үшін қалада екі жаңа индустриялық аймақтың құрылысын бастап кеттік біріншісі жұлдыз индустриялық аймағы жалпы аумағы 306 жүз алты гектар аймақта инженерлік инфрақұрылымның құрылысы жүргізіп жатыр жаңа индустриялық аймақта машина жасау фармацевтика металлургия жиһаз өнеркәсібі құрылыс индустрия салаларында бес мыңға жуық жаңа жұмысы орны ашылады 200 миллиард теңгеден астам қаржыға елуден астам ірі инвестициялық жоба іске аспақ қазіргі таңда 100 миллиард теңгеге 17 жоба жер төлемдері бөлінді екіншісі жүз он гектарды құрайтын стандарт жеке индустрлік аймағы бұл жерде жүз жетпіс шаршы метр дайын өндірістік алаңдар оның ішінде алпыс төрт шаршы метрі қойма алаңдарын салу жоспарланып отыр келесі маңызды мәселе бұл өнеркәсіп кешені мемлекет басшысы геосаяси жағдайдың күрделеуіне байланысты еліміздің азық түлік қауіпсіздігі және бағаны тұрақтандыру мәселесіне баса назар аударды бұл бағытта ауыл шаруашылық өнімдерін терең өңдейтін өндірістік алаңдарын дамыту арқылы қолға алу көзделген бүгінгі таңда аумағы жүз отыз үш гектар құрайтын бозарық тамақ өнеркәсібі агроиндустриялық аймағында инженерік инфрақұрылым жүйелері құрылысы жүргізілуде нәтижесінде 21 жобаға 23 үш миллиард теңге инвестиция тартылып мың жарымнан астам жұмыс орны ашылатын болады жалпы ауыл шаруашылығы саласында биыл құны он миллиард теңгені құрайтын 14 төрт жоба іске асып үш жұмыс орны ашылады жобалар қайта өңдеу өнді, өндірістік жылыжай кешені сақтау қоймасы тауарлар сүт фермасы мен құс шаруашылығын кеңейтетін болады сонымен бірге Бағана тұрақтандыру бағытында сауда логистика аймағында төрт жаңа қойманың және бір көтерме тарату орталығының құрылысы жоспарлануда әлеуметтік маңызы бар 14 төрт азық түлік тауарлары бойынша тұрақтандыру қорына бюджет есебінен жеті бүтін миллиард теңге бөлініп ірі сауда желілеріне жергілікті тауар өндірушілерге және бизнес субъектілеріне айналым қаражат берілді жергілікті бизнесті дамытып қалаға инвестиция тарту мақсатында алдағы 5 жылда екі бүтін оннан алты триллион теңгеге жиырма мыңнан астам жұмыс орны мен екі жобаның пулы жасақталған оның ішінде екі жылы жүз елу төрт бүтін оннан миллиард теңгеге елу инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарлануда ағымдағы жылдың бес айында қалаға тартылған инвестиция көлемі өткен жылдың сәйкес кезегімен салыстырғанда 29 пайызға артып 131 миллиард теңгеден асты өсім динамикасы бойынша шымкент қаласы республикадағы алғашқы орында мемлекет тарапынан кәсіпкерлікке ауқымды қолдау көрсетілуде бизнестің жол картасы 2025 мемлекеттік бағдарламаның арқасында 13 үш бүтін оннан 3 миллиард тенге қарастырылып, бүгінде 4 бүтін 1 миллиард тенгеге 1830 жобаға қолда көрсетілді. Қарапайым заттар экономисы бағдарламасын аясында 74 жобаға 1 бүтін 1 миллиард тенге қолда көрсетілді. Жергілікті сікер қала бағдарламасы аясында 444 миллион тенге бағытталып, бүгінде 183 миллион тенгеге 19 жоба қаржалындады. Сонымен бірге, кәсіпкерлердің жеңілтілген несие қол жеткізу үшін шымкент атамекен микроқаржы ұйымы арқылы кәсіпкерлерге жиырма бес миллионы теңгеге дейін 6 пайыздық несие беріледі жыл басынан бері сегіз жүз алпыс бес бүтін миллион теңгеге 86 алты жобаға қолдау көрсетілді бизнеске арналған үкімет шымкент инвест бірыңғай орталығында 24 төрт мыңнан астам кәсіпкерлерге бизнес жоспарды әзірлеуден бастап жобаны пайдалануға беруге дейінгі құжаттарды байланысты қолдау көрсетілді қала бюджетіні келетін болсақ мегаполис болғала бюджет көлемі 4 есеге артты 2022 жылға бюджет көлемі 573,7 миллиард теңгені құрады оның қырық жеті пайызы әлеуметтік салаға бағытталса жиырма бір пайызы даму жобаларына бөлініп отыр бюджет қаражатын ұлғайту арқылы қаладағы бір шама өзекті мәселелер шешім табуда бюджетті жоспарлауда ашықтықты қамтамасыз ету мақсатында халық қат, қатысатын бюджет жобаны аясында жүз жобаға үш бүтін оннан тоғыз миллиард теңге қаржы бөлінді нәтижесінде жүз 40 балалар ойын алаңы 24 ашық спорт алаңы және екі ирригациялық арықтар орнатуда бүгінге қала кез келген тұрғыны электрондық үкіметтік веб порталына кіріп өз ұсыныстарын қалдырып кері жауап алу мүмкіндігі бар мемлекет басшысы білім беру жүйесіндегі орын тапшылығын жою мақсатында елімізде 2025 жылға дейін 1000 мектеп салуды міндеттеген Тапсырмаға сайкес Шымкент қаласында 101 мектептің құрылысын жүргізу қарастырылған. 2021 жылы 25 мектеп пайдалануға берілсе, 2022 жылы 34 мектептің құрылысы жүргізілуде. 11703 орындық 24 мектеп пайдалануға берілетін болады. Нәтижесінде 3 ауысымды мектептің саны 9-дан 5-ке дейін, ыңғайластырылған мектеп саны төрттен үшке дейін азаяды жылы қала қалада үш ауысымды мектеп мәселесі толығымен шешіледі мемлекет басшысы 2022 жылды балалар жылы деп жайлаған болатын осыған орай арнай шаралар жоспары бекітіліп бұл бағытта 44,16 миллиард теңге қаралды іс шаралардың ішіндегі атап өтер болсам осы жылдан бастап барлық бастауыш сынып оқушылары о, ол жүз үш мыңнан астам оқушы көп жылдан бері алғаш рет тегін ыстық тамақпен қамтылды сонымен бірге қалада заманауи 500 орындық оқушылар сарайының құрылысы жүргізіліп жатыр денсаулық сақтау саласында қызмет сапасын арттыру қолға алынды соңғы екі жылда медицина мекемелерінің материалды техникалық базасын жаңарту деңгейі жетпіс бірден жетпіс сегіз пайызға жеткізіледі қалада жеке инвесторлардың есебінен жеті медицина және пэд кт сәулелі терапия орталықтары ашылады сонымен бірге мың орындық клиниканың құрылысы қажетті инженерлік инфрақұрылым тартуда бір бүтін оннан бір миллиард теңге бөлініп жұмыстары жүргізілуде әлеуметтік салада басты мақсаттардың бірі халықты тұрақты жұмыспен қамту арқылы әлеуметтік көмекке мұқтаж азаматтарының санын азайту халықты жұмыспен қамту шараларына елу жеті астам адамды жұмыспен қамту қарастырып жоспарланды бес айдың ішінде жиырма екі астам адам қамтылды жобаны қаржыландыру үшін бюджеттен жеті бүтін оннан екі миллиард теңге қарастырылған тең қоғам орталығында мың тоғыз жүз мүмкіндігі шектеулі азаматтарға құқықтық және психологиялық көмек көрсетілді мүгедек мүгедектігі бар азаматтарды қолдау үшін бюджеттен төрт миллиард теңге қаржы биыл қарастырылды бақытты және орталығында жеті мың алпыс екі көпбалалы аналарға әлеуметтік қолдау көрсетілді бұқаралық спортты дамыту мақсатында шымкент жастар лигасы екінші рет ұйымдастырылды өткен жылы жүз қырық мектеп қатысқан болса биылғы жылы спорттың төрт түрінен жүз елу мектептен алты мыңға жуық оқушы қатысты қаламызда спорт инфрақұрылымын дамыту мақсатында металлург стадионын реконструкциялау нөмір он екінші спорт мектебі ғимаратына қосымша құрылыс және бозарық шағын ауданында ауыр атлетика спорт кешені медициналық колледжі спорт залының құрылысы жүргізілуде сонымен бірге жеке инвесторлар есебінен ипподром және үстел теннисті орталығын құрылысы жүріп жатыр Өткен жылар, қаладан... сіздер орталық коммуникациялар қызметінің алаңында өтіп жатқан баспасөз маслихатын тікелей эфирде көрдіңіздер хабарымызды жалғастырамыз